Уроки, о которых здесь много говорили, должны извлечь, простите за это, и прежде всего Узбекистан. Если эти уроки не будут извлечены по нашей информации, а это уже вы видите там на месте, их взгляды в том числе брошены и на Узбекистан. Қазақстанда yuz berген тәртіпсіздіктерден біріншілерден болып Өзбекстан қоласа шығарыш керек. Беларус президенті Александр Лукашенко коллектив қауіпсіздік шартнамасы тәшкілатының нәубеттен тәшқары саммитіде шындай фікір білдірді. Лукашенкоға көрі Қазақстандағы вазиетке ташқы күчілер сабап болген. Беларус етекшісі истиқболда жетті муаммолар күтіп тұрганына, шу сабаптан коллектив қауіпсіздік шартнамасы ташкілоты атрофыда джипсләшіш керекілігіні тәкітлеген. У коллектив қауіпсіздік шартнамасы ташкілоты тіншілік парвар күчілерінің қаратылышы Қазақстандағы мажоро ташкілотчілерінің рейджелеріні бұзгенлігіні тәкітләп өткен. Біз өз хоқшымыз білен келгеніміз йоқ. Достларымыз, бродарымыз шақырды деген Беларус рахбары. Eslatib o'tamiz, avvalroq Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev bugun 10-yanvarni mamlakatda yuz bergan tartibsizlik namoyish qurbonlari xotirasiga milliy motam kuni deb e'lon qilgan edi. Yanvar oyi boshida Qozog'istonda gaz narxi oshishiga norozilik sifatida namoyishlar boshlandi. Ko'p o'tmay namoyishlar to'lqini butun respublikaga yoyildi. Eng jiddiy voqealar Olmaotada bo'lib o'tdi. Bu orada Qozog'iston hukumati iste'foga chiqarildi. Mamlakatda favqulodda holat rejimi va komendantlik soati joriy etildi. Qozog'istonga kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti tinchlik parvar kuchlari yuborildi.